Для кримських татар це часи повернення у середньовіччя, часи переслідувань, вбивств, часи геноциду. Вся хроніка подій у фільмі «Кримські татари. Гібридне гетто 21-го століття». Документальний фільм телеканалу АТР, присвячений річниці окупації Криму. Дивіться у неділю, 26 лютого, о 15:20. Ми до останнього не вірили, що це можливо в 21-му столітті. Ми відмовлялися сприймати підлу зраду з ножем у спину. Ми й досі не усвідомили, що значить поняття «окупант». Пройшло 3 роки, а ми й досі не готові з цим миритися. У нашому ефірі «Великий марафон. Крим. 3 роки окупації». Вмикайте 26 лютого з 10 до 20:00. Анттыткенмен, созбергенмен, миллет ичун ольмеге, Білеп, корып, миллетымның коз яшыны сілмеге. Білмей, корми, бин яшасам, Курултайлы хан олсам, Кене бір кун мезарджылар, келер мені коммеге. Ант еткенмен, милетімнің ярасына сармаға. Насын босын, сұзалауы, хада шарын чурусын. Онуары чуны күймесем, хайғырмасам, яжасам. Югігімде қала қанығау, қайнамысын, қолысын. Хаша в лесе пмеге. Насы олсын эки хардаш, бір-бірінің корлыс. Бұны көріп болсанасым, ұғаймасам, янмасам. Көзлерімден аққан не шыла, дер едіңіз хан олсын. Протягом своєї кар'єри ми зорганізували 11 шкіл незалежної телевізійної журналістики. Я Ігор Кудас. Я Олександр Макаренко. Цього разу у вас унікальна можливість потрапити в школу, що організовує кримсько-татарський телеканал АТР. Випускники зможуть приєднатися до команди АТР. Кандидати на навчання мають заповнити анкети на нашому сайті і відправити її до 3 березня. Вступайте в школу новин кримсько-татарського каналу АТР.
Сәлем алейкум, сайгыл достар, біздер сізлеріні кенеде бұл студияда қаршылаймыз. Марафонымыз Номан Челевиджиханға бағышланған бұл фаджиялы күнге 99 жыл әвелсі оны вақшиже рус матрослары, большевиклер вақшиже өлдірген еді. Біз де бұл күнні қатырлаймыз ве мұсафырлерімізден субетімізден девам етеджеміз. Әлбетті ке, дабыр кере, ақшам шарифлеріңіз қайырлы олсын, нұрметлі достылар. Шөпкетінің де қайд еткені кебі, біз әлбетті ке бүгін программамыз девамында бір чоқ мерақлы суалерінің мұзакере етеджекміз. Бүгін асында чоқ мерақлы бір күн, айнен 1918 сенесі Қырым татар, Қырым халық Джумхуриетінің лидері, президенті Қырым ярым адасының ве Шарқи Авропаның муфтисі Номан Челебиджихан вақши шекілде өлдірілген еді. Бүгінде бірабірлікте 23 февраль күні айры бір ізде қалдырды. 2014 сенесі ақылыңыздадыр. Мені сейреткенлер де біледір шымды. Әркес Ахмеджит шәһәрінің мәркәзі мейданында топлашқан еді февральның 23-інде. Хатырланыңыз, құрметті достар, насыл ғайлер іле шықтық ол мейданға, бинлерче қырым татарлар ант еткен мен қырым татар милли маршыны бекледі, қалпілері рухлана еді, сонра милли марш яңғырады, бірчоқ чықышларда әркес болынды, әркес ішлеріні бірақты, Шөкет микрофонны бірақты, әркес милли маршыны дегенеге Челебиджихан мейданы олажақтыр. Ама о вақыт бұл Ленин абидесі демек тұрашымды өйерде. О вақыт от келілген митинг шымды мұна режиссерларымыз сізге көстере. Бенлерде инсанлар топлашты ватандашларымыз о вақыт біледік Украина акимиеті демек президенті қайты. Ве яңы үкімет кілені башылаған еді. Ама бұл вақытта фырсатымыз белке бар еді біршілер деңіштірмеге. Оны үшін көреміз мұна милет векілеріміз. Мәжіліс елбасшылары бұл бір митинг тешкілеттілер. Өле шықшылар олды мұна шымды режиссерларымыз көстерді. Өле бір шықшылар да олған еді базылары. Өле рухи демек шықшылар олды, ама сонра сұстылар. Не үшінді шымды ішғал жерлерінен ішбірлік етіп. Ішбірлік епалар аяқларын тұбынды еталар. Әлбетті ке бөлі инсанлар олды. Ве Аллаға шүкір олар аз шықты халқымыз арасында. Мұстафа ағаның да қайд еткені кебі халқымыздың бөк бір қысымы юзыны сақлады. Құрметті достар, біз сіздің диқатыңызға әнен юзыны сақлав, бізім ғайымыз ве бізім топрағымыз ақында күчік бір Лев Хаджихны тақдим етеміз. Сонра бұл студияда Қырымдан мұсафырлеріміз іле бақыланажақмыз. Бұйырыңыз. Басқаныңыз ерлеріні топырақ деп кечменіз. О топырақларда сызын адыңызды сақламақ үшін неге құрбанлар берілді. Бенлерде шейітлерінің қанлары бар о топырақларда. Құрыды деп беллеменіз. Алида синмеді шуқан топырақының үшіне. Кечкеніңіз ерлеріні соқақ деп кечменіз. О соқақларда неге жесур әскерлер үрді. Ватанымны қорчалайым деп қылычылар салланды. Юргенінің аралықларда иханетлер де олды үлбет, сапланды ханчерлер сыртларға. Көтергеніңіз байрақны тамғалы басма деп кечменіз. О байрақның үстінде шерефіңіз, намысыңыз, итибарыңыз бар. Көтеріңіз ән юксеклерге, ән төпелерге, көк юзы үлі байлашсын ленгіні. Керек олса оның үчін нишан олыңыз. Бір кеткен жан недір ке? Бин жан кетсе феда олсын оны. Қиямет олым ма? Бұ мұ фелекет? Асыл фелекет байрағымыздың ерде сауырылмасыдыр. Утаныңыз әфенділер, егініз башларыңызны. Түтірейдір шымдалымызға бақып әжжатларымызның кеміклері. Кірді әбімізге душман құва алмайық. Сесіміз жықмаз олды қорқуға далдық. Утаныңыз әфенділер, ғай болған рухыңыздан утаныңыз. Байрақны көтеріп оламаған әлеріңізден ұтаныңыз. Мен ұтанам.
Кечте бойле күчүк бир Лев Хажихны сейреттик бераберликте ве сизге ваде эткенимиз кеби энди биздин студиябызга бир кач саниеден мусафирлерибиз багланачактыр. Мен бир сырны ачайым сейречилерибизге, бул шыйрны шымды эшиттик, муну Гүлсүм озы язды. Буйгур сырачтын шепкес шымды. Тек гүзел сөздерибиз эшиткендир, энди керчектен де рухланмак керекмиз бойле шыйрден ве түшүнчөгө далмак керекмиз. Буле демек фажиалар болуп кетти, ама биз эркенеде буле алда калдык, эмне жасамак керекмиз ве келечегибиз парлак болмосу үчүн кандай адымдар жасамак керектигибиз акында шымды музакерелер алып баражабыз. Ве бизди эр дайым буле шекилде рухландырган инсанлар бар. Алар шымды биз эле Skype астасы эле багланды. Карым татар милли мажилис рейс муавинлери Нариман Бей Желял ве Илми Бей Умеров. Селам алейкум, ашам шерифлериңиз кайрылуу болсун. Алейкум салам, сау болуңуз. Салам алейкум, акшамларың сый болсун. Чок сау болуң сизге де. Мына демек бүгүн болуп кечкен окуялардан башлайык. Бүгүн Бакчысарайда билгенибизге көрө 6-нчы микрорайонунун Буханчайыр малесинде Нуванчил Бежиханга багышланган биле катыр тедбири дуа өткөрүлдү. Жамиде мүмкүн болсо кыскадан айтың, кимдер иштирак этти, ким тешебүсү эле өткөрүлдү ве эмне кадар инсан топлашты, эмнелер айттылар асылда? Илми ага, буйруңуз, сизден башлайык. Бүгүн 6-нчы микрорайонунун жамааты топланды жамиге саат 12:00 ве дуа өткөрдүлөр. Нуманчил Бежиханды аңдылар. Чеченлер ве ингуштар сүргүн болгон күнүн аңдылар. Ве анда сүргүнлүктө кайып болгон инсандарды аңдылар. Ве айырды биздин арамыздан 2 жыл эвел күткөн Якуп Аппазовдун рухун да аңдылар. Буну иштирак эттилер микрорайондо жашаган инсандар ве эшиткен ве келмеге истегенлер эпси келди. 150 адам кадар тахминден инсан бар эди. Тешкил эткен инсандар дин жемиети, 6-нчы микрорайондун дин жемиети. Нариман ага, сиздин үчүн бул күн насыл эмиет ташы? Ве асылында кырым татарлар үчүн сизге бүгүн насыл эмиетин ташыйт? Албетте, эпибиз билебиз, Нуманчил Бежихандын ролу тарыхыбызда бек буюк. Эбект о жаш кетти, вахший же өлтүрүлдү. Амма онун гайелери, онун башланган аракетлери биз энди 20-чи асырдын сонунда девам эттик ве бүгүн де девам этебиз. Албетте, бир озу дегиледи, янында чок достору, савдашлары бар эди. Ве албетте Нуманчил Бежихан бул 23 февралын алганда сиз көрсөтүлгөн 3 жыл эвелси болгон окуялар акылыма келе. Биз бул мерказий мейданында мечитте топлаганыбыздан чок үмүтлөр бар эди ал убакыт. Украинада, Киевде галебе казанган эди халк. Жашайышта гүзел ве агыр, ама гүзел деңишмелер болганына бек үмүт эте эдимиз. Ве биз Кырым акимияты эле бир куркан киби эди. Кырым татарлардан дегил бул деңишмелерден курка эдилер. Ама биз басмадык. Хатырлайсыз, ошол вакыт бул Ленинга обидесини бозулачак деп чок эле бир радикаль эле бир иш аракетлери жасачак эдилер. Ама мажилис ошол вакыт рейсинен биринчиси рейсимиз Рефат Чубаров деди: жок, ашыкмайык, бераберликте бир масага отуруп эркес чеч түрлүү конфессиялар, милетлер отуруп Кырымдын келечегин түшүнүп, эркезге жер болсун, эркездин аклары корчалап, Кырымдын келечегин түшүнүп аракеттер алып барат. Амма бул үмүтлөр албетте билебиз узулду, чүнки энди 26 февралда ве ондон соң болгон окуяларды биз билебиз ве да бул күндөрдү хатırlayacaksınız, сиз де башкалар. Онун үчүн мага кенеде 23 февраль эле бир кедерлүү бир күн, чүнки о вакыт Чилебежихан өлтүргөндө
çok çünkü çok planlarımız vardı halkımızın ve 2014 senede Kenya'da mana öyle umutlar yok oldu ama doğru aytmayım yok olmadı çünkü asırlar devamında biz Kenya'da devam edeceğimiz yaşlarımız hazır kartlarımız yardım etti. Мен билесем, не де болса, үмітлеріміз янында болсын, Аллахқа айнанып, біз Кенеде бұл тізлерінен дегіл, ама Кенеде аяқларыма оле бір қави тұрармыз. Нафлерге еждатларымыз сер вақыт айтмағанлар мұна, дүния дегірмен, тарих дегірмен кері қайта. Иште 1917 сенес, 18 сенес олып кешкен адиселер, 2014 сенес олып кешкен адиселер, бір асыр кешкен сон, станки дерсін текрарланды. Аман ғалебеге ерешекек вақытта кене үзілді, аяқ чалдылар. Илме аға, сіз мұна бұна насыл бақасыз, бе сіз де тарихтан орнек алсақ, бүгін насыл қатарыларыны біз текрар етмемеліміз? Aslında Rusların özlerinde de bir laf var. Tarih bu kopçak. Tutunu gelesin de topesine koterilesin. Afsus ki şimdiki vakti bizim tarihimizin pek kıyın günleri. İşgal devam etti. Rusya devleti, Rusya devletinin hükümeti Çalışa Kırım'da çok şeylerini yasak etiler ve gerçekten de Yaptırmaylar, yanlış şeyler düşünüp tapalar, adamlar joyla neticesi belli değil çok vakiyelerini. Sonki 2-3 gün içinde bir şey düşünüp taptılar. Desteklemeye gelgen adamların öyle hapiske atmağa kollarını uzattılar ve yaptılar. 10 tane adam Marlen Mustafa'yımın desteklemeye gelgen insanların 5'er gün hapiske atmağa vicdanları koterdi ve yaptılar bu şeyini. Çok kıyın vaktiler ama bir şeye bakmadan biz o fikrimizi değiştirmeyeceğimiz ve halkımızın çoksa bu Rusya hükümetini tanımay ve men eminim tanımayacak. Bana şimdi bu repres... hatalar yapamız, bunu vakit gösterir. Bekim gerçekten de hatalar yapadırmız, bir şeylerini yapıp yetiştiremeyimiz ya da korku tübüne kalıp insanlarımız ile gerçekten büyük işe koşmağa İmkan tapamaylar. Misal üçün bugün 23 fevral günü Kırım içinde her bir camide olgan olsa merasimler men birlesem yakışıca olur ya da. Mana demek bu repressiyalar hakkında aytsak 2014 senesinden başlagan demek bu işgalden son ve 1918 senesini alsak vakti halkımızga karşı repressiyalar Numan Çelebijekhanı demek dörtke parçalap denizge attılar bakşıca öldürdüler. Mana o vakit halkımızga olgan repressiyalar ve şimdi olgan repressiyalarını kıyaslasak bir-birine oşay mı benzey mi bir de bir bekim çizgileri bardır umumi. Taktika denişti mi Kırım Tatarlarının? Nariman aga. Mümkün olsa sizden. Elbette çok hoşakan öyle bir analogi yapmak mümkün. O vakitte de bizim siyasetçilerimiz Cafer Seydamet gibi onlar mecbur edilir gitmeye Kırım'dan Türkiye'ye başka bir memleketlerge. Şimdi de bizim öyle bir siyasi emigrantlar var. Mına Kiev'de yaşayan bizim dostlarımız. Elbette mecburi Kırım'dan gitken adamlarımız. Ama bilesiz büyük bir farkı var. Bu iki vakit alsak, o vakit 20. asırın başında dünyamız öyle bir parçalagan idi. Çok devletlerin arasında öyle bir ağır münasebetleri var idi. Bir-birine düşman ediler. Bugünkü vaziyet farklıca. İkinci dünya cenginden son öyle bir birleştirgen devletlerini birleştirgen bir prosesleri başlandı, UN kuruldu ve başka bir halkara teşkilatlar. Ve bugün biz görüyoruz
Eğer Rusya doğru yapmasa, ona karşı bir iki devlet değil, öyle bir birlik göstergen Европарламент olsun, ООН olsun, öyle bir güçlü devletler, Кошма Штатлары gibi, Almanya gibi. Onun için bu büyük bir ümit. Үміт бүрек бізге, чүнкі бұ совет бірлігі, бірлігі алсақ, бізің милі әрекетіміздің оле бір іші қатырлайсыз, чоқ бұйық бізге қол тұтқан бұ халқара міеті бар еді. Әбет. Ве олар, шымдыки де пек оларға чоқ үмітлеріміз бар, ама мен әр вақыт айтам, бірінжіден біз озымыз Қырымда яшаған чеш түрлі ерлерде, Украинада, Түркиеде, ve başka yerde yaşayan bizim semedeşlerimiz toxtamamaq kerekmiz. Her vaqt Kırım'da olsun, Kiev'de olsun, Ankara'da olsun, hatırlatmak öz hakkında hatırlatmak kerekmiz. Çünkü biz ağınaymız, öz hakkında biz çok bilemiz ama başkalarına ağınatmak. Mına biz yakın arada öyle bir rast geldik. Bizim siyasi öyle oturgan достларымыз, бұл Абсханеде отырған бізім семедешілеріміз аққында, Русияде языклар олсын чоқ белі дегіл. Чоқ белі дегіл, ве Русияде ярдым еткен адамлар бар олса, оларын асылында хаверы ең екен. Чүнке сіз білесіз, мұна Қырымда бізім балалар оле фонды тешкілеті құрылды, ярдым еті бұл хоранталарға. Ве әлбетте анда мади тарафы да бар. Сақ олсынлар бізім семедешілеріміз, ярдым еткен адамларымыз. Ама бұңа қошылған да семедешілері бар. Русия ішінде меселе бар. Ама оларын мәліматы ең языклар. Оның үшін чалышмаларымыз чоқ. Ве әлбетте бүгін Киевде бізім рейсіміз, лидеріміз чалышқан бұл халқара севеде ең бұйық мен белесем ролі бардыр. Ve bizim işimiz onlara kol tutmaktır. Çok sağ olunuz. Мына да бір біле сұвалым бар, мүмкін болса қысқадан білеміз ке, бұл 20-ші ғасырдың башында Нуманчили Бижихан, Джафер Сейдамет олсын генчілер бұл милли әрекетіні башыладылар. Шымды генчілерінің ролі насыл олмалы, ве біле бір оге байрақ алып кетежек генчілеріміз бар ма Қырымда? Илмин аға. Мен азшық башқа шей ақында айтмаға істедім. Нариман айтқан уақытта бірінші бізге бағлы. Ем мәліматны бермек. Шүбесіз. Украинаға да бағлы. Украина башқа девлетлерін арасында, лидерлерін арасында, халқара тешкілатларын арасында бізің меселені, Қырым меселесіні, Қырым татарларын меселесіні қоймақ керек. Ве бірқач тәне меселелеріні ижғал бітмесіні беклемезден чезмек керек. Мұнда алынажақ қанунлар ақында айтасыз, доғырым? Әбет. Қырым татар халқы статусы ақында ве анаясаға деңішмелер кірсетмек. Бұны беклемейіп япса, бұл керчектен де чезмеге істегенін көрсетежек ве башқа девлетлер өзіні әрекетлеріні Русияға қаршы, Русияны лидерлеріне қаршы азлаштырмайжақлар ве тек чоқлаштыражақлар. 18-ші сені алсақ, о вақыт демек девлетшілігіміз тікіленежек олды, ама фұрсат бермеділер, олен айсақ олажақ, аяқ чалдылар. Шымды есе фұрсатымыз бар ма, бірде бір әрекетлер япмаға ве бұ вазиеттен насыл йонелеш көресіз, насыл чықыш еуларыны көресіз олған вазиеттен? Мүмкін осы екіңіз де қысқадан жеба берсеніз, баштал Нариман ағадан башылайық. Білесіз, әлбетте фұрсатлары әр вақыт бар, кенеде бізге бағылы, насыл біз қатты тұрачамыз. Бұл меселе етрафында бұтын халық Қырымда беклей, Украина ана ясасына насыл денішмелер кірсетежек, ве кірсетежек мі асылында чоқ беклей. Илми аға, сіз... Яшыларымыз аз бесіз, якын арада Шевка консулының юбилейіні қайд еттік, ве анда бізім яшыларымыз, оларын арасында Эдем Смедляев, Эмиль Курбединов, оларын саудашылары ве дегер яшыларымыз өзіні шығып, халқ арасында, адам арасында айттылар, біз азырмыз, бізім милли барағымызны төпеге көтеріп, жолыны девам етмеге. Бұл Шевка ханым ве башқа бізім қартларымыз башланған жолыны яшылар девам етмеге азырлар.
Мен де айтам, мен олардың ішінде ве янымызда чоқ оле адамлар бар. Амма айтмақ керек халқымызға, жашларымызға бірлестірген бір ғайелер керек. Мына бұл біздің жұмхуриетіміз, девлетчілігіміз бұл ең бұйық ве ең мұйым ғайедір менің жесіне. Вермега сізге сөз. Керчектен де яшларымыз да бар. Келечекте кімге эстафета бермеге мен берлесем, чок қиын меселе дүгіл. Олардың арасында мына Нариман бей де чок генч бір инсан, ама тежрибелі сиясетчі олды десек олажақ. Чок сау олыныз, біз әле бағыланғаныз үшін, үрметлі арқадашлар, бізім студиямызда Нариман Джелял ве Эльми Умеров скайп асасы әле бағыланған еді. Ве айтылған сөзлерден бір нәтиже шығармақ мүмкін ке, не шерефтір, не бұйық ғұрурдыр ке, мен қырым татарым деп айтмақ. Кершектен де доғыры сөзлер айтасың. Біздер ғұрланамыз, Мұстафаға да айтқаны кебі, біздер дүнияда кімсе біздеріні білмейді, біз кішік халқымыз, амашымды қайда барсаң қырым татар олғаның білселер, ұрмет етелер, о севгісіні білдірелер ве дестек көстерген де айталар. Не үшін білесің ма? Чүнкі бізім шанлы тарихымыз, шанлы әждатларымыз, аталарымыз ве лидерлеріміз бар еді. Олар сырасында Нуман Челебиджиханның янында олған әрдайым савдашы Джафер Сейдамет. Келіңіз бақайық. Эдип ве Беллин ұтықчы оларақ Истанбул инқилапчыларының сырасында бірінші еріні алған еді. 1910 сенесі Истанбулда «Угнетенный татарский народ» китабының нешір етілмесі үчін Русия үкіметі оны апыске алмасыны талап еткен. Амма о қорқақлардан дегіл ве ватанға севгі дұйғысы әшеден үстіл олған. О Джафер Сейдамет. Джафер Сейдамет 1889 сенесі сентябрінің бірінде Ялтаның Дүлберден Дүлбер Қызылташта Айди Көйлі Хорантасында доғды. Генш чағында Истанбулға кетіп, андаки гимназия ве университетіні бітірген. Айнымында милли әрекетте іштірак етмеге башлай. Джафер Сейдамет ватан первергечлерінен бірі-бірлікте Истанбулда милли қырым-татар жемиетлеріні тешкіл етмекте. 1911 сенесі апрелінің 10-ында о Истанбулны бірақып, Парижге кетмек мечбур олды. Мында есе Сарбон университетінің юридик факультетіне кіріп, бірчоқ конференцияларда іштірақ еті. Вебу вақыт белли француз тарихчы Сене Босының Рус үкіметі яда қамчының чарлығы серлевалы китабыны француз жадан қырым татар ве турк тіліне тәржіме япқан. 1913 сенесі Джан Дженкі яқынлашмасынен Джафер Сейдамет қырымға қайта. Мақсат бір. Қырым татарларының милли әрекетіне қошылмақ ве әділеттілігіні найл етмектір. Бұ вақыт орус тіліні үгрене ве құрылтайының іштіракчілерінен бірі-бірлікте бір сыра халқымызнен бағлы жидді меселелеріні чезмеге тұрышалар. Оның өмірі керчектен де пек тойғын. Милли әрекетінің елінде фарқлы маниялар пейда ола. Халқымызның вазиеті кебі фикір раат қалдырмай. 1917 сенесі февраль инқилабының башланмасы аққында хабарыны ішіткен сон, Сейдамет ярымадаға қайта. Бұ вақыт қырым татар милли әрекет кенеде жанлана. Марттың 25-інде Ахмезжитте Джафер Сейдамет ән фаал іштірақ еткен заманда вақытынша мұсылман ижра комитеті тешкіл олуна. Айны бұ ел декабрінің 10-13-інде бірінші құрылтайда милли үкіметінің тышқы ве арби ішлер бойынша мудир оларақ сайланылды. Келечек елда есе январның 9-ында ажеле чағырылған құрылтайда Джафер Сейдамет кенар үкіметінің халық векелерінің шурасы кебе елән етті. Халқыны большевиклерге қаршы фаал әрекет етмеге чағырды. Күн-күнден халқымыз мүшкіл вазиетке келмекте еді. Милли әрбабымыз да бүтін бұзорлықларыны өзінден кечере. Ахмезжитке ахьяр кемежелері ұжым етмек әзірланғанда, Джафер Сейдамет арби ішлерінің башында тұрды. Айны бұл ел Түркиеге әжірет олған. Зекей, муневер шахыз Джафер Сейдамет әжіретте олған вақытында Түркия, Романия, Лехистан кебі қырым татар диаспоралар арасында бұйық үрметіні қазанды. Қайт етмеліміз Джафер Сейдамет, жемиет, сияси ішлерінен бір сырада әдеби ве публицистик ертіжілігіні да муваффақиетлі бежермекте. О, милли дұйғылар, ұнытылмас көз ешлар кебі бір сыра гүзел беби есерлерінің, азиз мезарлар икейлер жиынтығының муэллифыдыр. Сүргүнлік
келген хабер Джеферси Дәметнің сағылығына бұйық зарар кетірді. Амма Кенеде бұна бақмадан Түркиеде олған ватандашларына чәре олғанына қадар ярдым етмеге тырышты. О, әбедейен өз ватанның ве халқының садық оғылу оларақ қалды. Мында есе Сорбон университетінің юридик факультетіне кіріп, бірчоқ конференцияларда іштерақ етті. Сайыл достлар, бізлер яйнымызны девам етеміз. Шымды мұна Джафер Сейдамет аққында бұ Номан Челбеджиханның сағдашыдыр. Бұ құрылған 1918 сенесі құрылған жүмхүриетте отыш үшілер назиры вазифесіні бежереді. Емде арбей көветлер назиріні де еріні алған еді Джафер Сейдамет. Бұл инсанымыз аққында шымды Левханы бақтық, оның яшайшы ве фалиеті аққында. Шымды есе бізде скайпта да бір инсанымыз бар, бізнен бағланды. Яғни бізнен бағланды Қырымдан. Бұл құрылтайның тефтіш комиссия рейсі Али Бей Озенбаш. Сәлем алейкум, ашын шерифлеріңіз қайырлы осын, Али аға, ешітесіз мұ бізні? Алейкум, сәлем. Бізде сізіне ешітеміз, ве сіз іле субетімізіне башламақ істер едік. Үште 1917 сенесі Номан Челебеджихан бірінші Қырым татар милли құрылтайыны тешкіл етіп чағырды. Мұна сіз үшін бүгін насыл әмігетіні ташы? Ве бүгінде бүгін Қырым татар милли құрылтайының вазиетіні, сәвиесіні насыл қымет кесесіңіз? Затем бұл адам бір дәйді мүлкіндемеге, яғни гений. Мен шашам, о, нечен тарихкер қайдетмеді. Оларыны құрылтайда сәлянмады олар. Олар сәләдділар. Мұсылман құрылтайында 2000 деліге рақамынен ғайби, ғияби сәләнді бұл адамлар. Демек, о қадар харизматик адамлар өбілер. Işte şimdiki vasıtalar olmayıp, internet, telefon şey olmayıp nasıl et bunu o açlık zamanında, o kur zamanında teşkil etti? Acayip bir şey, mucize gibi bir şekilde. Elbette çok gurur duyan ben öyle adamlar aramızdan çıkıp da, milletimizden çıkıp da onu teşkil etkenden. Ve tabii ki o adam ölgeni biz için çok büyük facia. Саки бір мұқадират, пайдалы бір мұқадират олды, чүнке муақақ ойлысын. Адам затен бомбошына инпаз етілді, сашма сапан саруш анаршистлердің сияқты көрі бақши жоғылдырылды. Язып. Номан Челебеджихан, оның савдашылары бұ тікленген жүмхүриетіні, демек, тұтып олсалар, большевиклерге қаршылық көстерген олсалар, уақыт халқымыздың кележегіні насыл көресіңіз, насыл юнеліштен халқымыз кіте біле еді, бе шымды насыл вазиетте ола біле едік? Тарихсе ме өле тахмин фікірлеріні, чүнкі затем белі Eğer inkılap olsaydı, başlangıç gibi, eğer Bolşevikler iktidarını almasaydı, çok eğer varanda. Tabii ki en mühimi ne? O zaman da bana Nariman dostum aydı. Şimdi belki güzel vaziyetimiz çünkü ülkeler arası münasebeler İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra düzüldü deyip ama ben öyle düşünmeyeyim. Çünkü bu vakti millet var idi. Güçlü taş gibi bir millet var idi. Bunu idare etmek adam bulunmadı. Bu bulundu zaten öldü ve öyle güçler kalmadı. Ama şimdi millet yok ki. Ve ne yapayım bu ülke aralarının, anlaşmalarının, bu zekerilerinin ben ona hiçbir umut çekmeyeyim. Zaten bilirsin umutsuz insan yaşamaz. Zaten ben çok umutki inşallah insanım ve umutki çok büyük kıymet kesim. Ama umutun hayalini büyük bir farkı var.
Hayal o bir atyon gibi bir şeydir. O insanı aldatır ve beceriksiz eder. Onun için hayal içini yaşama. Hayalden olacak şey yok. Kutsuz kaldırabizini. Umut ve hareket. O zaman da bir şey olabilir. Umut ve hareket hakikaten de çok doğru kelimelerini seçip aldınız. Bu bugün buzun buzun hareketlerimizni ifade etken sözlerdir. Mına umumen alganda Ali ağa bugünkü Kırım Tatar Milli Kurultayının seviyesine, derecesine nasıl göz bakasınız ve şu alda onun çağrılması, toplaşılması imkanları var mı? Posteri bile masılda kurultay. Şimdi kurultayına şimdi müzakere etmesi yoksa hükümet etmesi yoksa bir kulasa çıkarması onun işinden valla vakti de değil, zamanı da değil, yeri de değil. Ama onu toplamak sorarsanız siz ne dedin? Evet o imkansız. Onu asla unutun. Zaten işgal bitmeyince kurultay meselesi yok. Kurultay toplanmaz ve çalışmaz. Sadece kurultay delegeleri kendi faaliyetinin hangileri öyle mesuliyetli ve sadık kaldılar bilgi işki milletimizde. Onlar tabii ki çalışırlar, faydaları diyebilir. O kadar işte. Ve sizin buna hakikaten de bizim davamı sende çok birkaç asırdan beri devam etmekte. İşte birinci işgalden başlap bugünge kadar Kırım Tatarlarga yapılmagan akaretler, horluklar, represiyalar kalmadı. Vatanından her bir nesilge kele şu düşmanın kolu uzana bizge. İşte... Demek o vaqt imperiyada sonrası Совет бірлігі олсын, большевиклер келді, совет бірлігіні тыздылер. Ама девам ете. Ве девам ете. Ве бүгін де, Али аға, бізкене де яны ижғалиге оғырадық. Мұны сіз бізім давамызны девам етіп, елларыны көресіңіз мі? Яныдан Қырым татар девлетінің тікленілуіні енді көресіңіз мі? Ве насыл япылмалы сіз же? Я мен затен башынан башадым. Умытсіз болмай. Енді елләрі затен ачық оны. Белі бұ елләр. Kaç kere biz onu aittik da başkalar da onlar zaten korunup durar. Yollar millet olmagancık yollar kapalı. Millet dirilmek gerek. Ya yani millet kim? Millet sen, men de birkaç akıllı yoksan faal, yoksan pedagog, yoksan canlı kurban etmek hazır insanlar değil. Millet de bütün millet. Bir gün oldu yeni marafonumuz tül mevzusunda. Herkes ağzını doldurup çıkamına tülge laf etmek gerek, ailede laf etmek gerek, koronada laf etmek gerek. Ya tokta, ya bu aytkanların arasında hangisi itiraf edebilir? Kerçek, doğru, dürüst olup. Korondasına ana tülge laf ede mi, yok mu? Ben bilem yok. Ve siz de bilesiniz yok. O kadar işte. Я вот так таки не уходил, нам это сюда ставило. Кусара бак, я не ездил в Лондон, более менее солидный, и что не мал зор, потому что мен ялан сегмем, яланда айтма. Эбет, беки баз аркадашларыз бели, оле имшак лапетмек, умыт вермектер. Йок, аркадашлар, умыт башка месели. Умыт йол костермек, ве ишанмак. Бу адамлар топланыр да, сенин сөзіңе инанар да. Ve beraberlikte biz millet kurup devlet kurarız. Zaten devlet olmayacak millet olmaz. Onu da bilin. Ama devletin kurmak gerek olan insanlar gerek. Efendim. Bayrağını alıp gidecek olan insanlar gerek. Bu gençlerimizge bugün umutlar besleyesiniz mi? Yaş neslimizge? Şimdi yaşlar ne asıl da yapmak gerek? Şimdi demek onlar demek büyüklerimizge bakmak gerek mi? Ya da özleri bir de bir hareketler yapmak gerek. Yaşlarımızın rolü şimdi nasıl olmak gerek? Ne yapmalılar? Zaten her vakit ileride gençler. Baksanız aslında inkilaplarını, baksanız şimdi protestolarını yurt dışında kimler başlay? Başta başlay talebeler, üniversiteler. Talebeler, studentler zaten herkes anlasın diye tercüme edeyim. O kadar işte. Onun için çünkü kim yaşayacak? Genç nesil. Ya bu genç nesil kim kuracak? Tabii ki kendisi kuracak. Biz sadece akıl, işte tecrübemiz,
belki biraz yardım edebiliriz ve yardım etmeye boynumuzun borcu. Aliaga, mana şimdiki vaziyette Kırım'da karşılık gösterip hareketleri başlay bile mi yok mu? Nasıl görüyorsunuz? Gençler tarafından da. Anladım ya siz. Yok, o mümkün değil. O boş kurbanlar Mustafa gibi boş kurbanlar etmek. Çünkü zaten adamlar hareket etmiyor. Naklarına uç güne ilesek ettiler. Sadece moral destek etmeye. Onlar güreşmediler, polise karşı çıkmadılar. Sadece adam tentiyo yapaladı. Biz de buna bunun arkasında biz de bir dostuz. O kadar da gösterdi. Onların naklarına Allah kapiske koydular. Öyle def gibi hükümetine karşı sen ne yapacaksın? Başka mesele ebet uzun korene. Biz hepimiz isteyemiz. İnkılap olsun, tezleşmeler olsun. Birden işte milletimiz korulsun, devletimiz korulsun. Para cebimiz dolsun. Ev bark korulsun. Olma işte öyle. Ya biz 3 asır kayıp ettik. Şimdi onu bir günde yapılmaz ki bir ayda da yapılmaz. Ama o gençlerin sırtan gibi ruhun joymamak için, milli ruhun joymamak için, çünkü bu zaman gelecek ve bu işler gerek olacak, hazır olmak gerek. Nasıl hazır olmak gerek? Milliyetçiliğin kayıp etmemek gerek. Ve dinini kayıp etken son, soyadını kayıp etken son, milli adını kayıp etken, ismini kayıp etken son, evet ki o gerek zamanında o uyanmaz. Çok sağ olun Aliaga. Bizim programımızga teşrif buyurganınız için Skype vasıtasıyla. Bu tefsirler olganı için. Tefsirler hakikaten de çok mühim sözler aytıldı benim düşünceme göre. İşte hürmetli arkadaşlar, bizim studiyamızga Kurultay Teftiş Komisyonu'nun reisi Ali Uzenbaş teşrif buyurgan idi. Programımız ise devam etti. Biz Şevket ile siz için meraklı levhalarını hazırladık. Onlar sırasında sorular bizim muhbirlerimiz geçirdi. Çünkü Çünkü mana şimdi bizler geçecek mevzumuz bu Numan Şelbijanxan adına bağışlanan bu tabut demek batalyon kuruldu ve bu mevzuğa geçeceğimiz onun için ondan evvel Kiev sakinlerinden demek misafirlerinden soradık böyle bir batalyon olmak gerek mi yok mu ve fikirlerini dinley bilemiz. Aslında destekleyler mi Kırım Tatar gönüllü batalyonunun teşkil olunganını. İşte keliniz seyretek cevaplarını sonra ise biz Çınğar Memori Sıngırı ile bağlanacağız. Кримські татари – це також повноцінний народ на території України, і він також має права на створення якогось свого батальйону. Позитивно. Позитивно. Ну, я думаю, що кожне меншинство має право на самоопределення в тому числі. Якщо це їх ініціатива, то чому ні? В принципі, як народ рішить, їх народ, лично. Поэтому вот такое вот мнение. Первый раз слышал это. Ну, у нас есть главнокомандующий, у нас есть министр обороны. Это его вопросы, если он считает, что это необходимо, пусть создается. Я даже не знаю, о чем идет речь. Вполне адекватно отношусь к этому. Но если формируют батальон, то это хорошо, потому что надо развивать вооруженные силы Украины. И положительно отношусь. Я думаю, еще позитивно, как и все мы повинні стояти на захисті своїх інтересів. Ой, я нічого не можу сказати. Якщо люди хочуть його створити, відносно цього позитивно, тому що це рішення людей. Тому я за це. Дуже позитивно. Що көргеніңіз ке, бо Україна ватандашларының бүк бір қысмы Aslında çok destekli Kırım Tatar Batalyonu teşkil olmasına ve hakikaten de hakimiyet taraftan da destek alındı. Aslında batalyonda kısım, harbi kısım verilecek endi vadeler de bulundu. Ve şimdi bu hafta da tavsiyatlıca biz Çınğardan bağlandık. Şimdi resurlarımız aytkana göre bağımız endi Çınğarınen bar. Biz onlarını men bilesem eşite bilemiz. Keliniz onların selamlayık. Alo. Да, Селам алейкум. Біз әле бағда шымды көргенім ке бұ бұтын дүния Қырым Татарлар Конгресының вице-президенті Ленур Ислямов, янында Қырым мұсылманлары дини идаресінің муфтисі Майдар Жарустамов ве шымды режиссерларымыз көстерсе да манзараны мен сақ тараптан көрем Ленур аға Лемановны. Селам алейкум, ақшам шеріфтеріңіз қайырлы олсын. Селам алейкум.
Бүгін Виатта анда чүх дайын санлар бар екен. Сізлерінде селемлаймыз. Мұны бүгін февралінің 23-ші. Ленраға, баштан сізден башлайық та, бүгін сіз үшін насыл бір әмиетіні ташы? Біріншіден, шыншықын бізген дерадер, шыншықын мұса сіліпкен. Е, тағдым етін еркезі. Да, тағдым етін еркезі. Зеврия ағамыз, миллиарды кетші, байы ашылар, мұна сақаллардан бесек олым. Иса Акаевын баштығынан автоза қымдасарларын табурымыз бар еді, мұна оның мұзиры. Сон Эдем ағаны, танысыны, Салюзиновсыны, Бекері Салюзиновтері, мұна мұнда. Бізден баштан табурымызды топлағанымызды дестек еті, мұна Навалинская есіпатам. Улинур Лимановны, танысыны, Межиевті рейсі, Янар Песон Межиевті рейсі, Кусейн, Тоқыл танысыны, Иман, Навалинская есіпатаны иманы. Сон шоқ бізге ярдым еті, баштағасынан сонға шықсын бізден дерәді. Бұл тараптан, на русском оқызду, здесь из Кипрдов Дим-Дим позывной, тот, кто последний выходил из Донецкого аэропорта, вот в гостях у нас сейчас здесь. Сергей Мавшук, это тренер Киевской областной телеканальской ветеранов АТО. Это ребята, которые занимаются реабилитацией наших воинов, тем, чем должны заниматься государства. В нашей стране так получается, что то, что они делают государство, сначала делают сами волонтеры, сами граждане, а потом во многих вопросах подключается государство. Вот сейчас это ребята у нас здесь. Вот как раз это ребята у нас здесь в гостях. Очень да, Хазах Тельны Дашинчик Битрих, мына Эпсимус Топлаштых, Табурмус Дамында, Ишкендерсон Срифат Агамыз, мына Джумхур Башханымыз, Сриимыз, Рейсимыз, Межис Рейсы, Корышкен, Башбаханен Аскерлені, Украина Аскерлені Башбаханен. Олар бүшілі сөйледі, бүші яздылар, анда бүші бізге берекеклер, Морпехім бүші табурымызын бөле бір дестек етіп, бөле бір весіға бойынша бүшіге берекек екенлер, ама да әлі да еші бөле бір оқшаған ебі оқшамай бүші. Ама да бөле. Яныңызда Айдыру жия отырам, мұфти, мен үсе ондан бөле бір суалыны бермек істередім. Айдыру жиян, мұна... Қырымның мұфтисын Номан Челебиджихан 1918 сенесі вақшы же өлдірілген еді. Сіз бұ әдеселерге мұна насыл әмиет бересіңіз, ве сізің түшінженізге көре, бүгінде бүгін не үшін бір шейлер етіштіпмеді мі, бір шейлер олмады мі, не үшін біз мақсадымызға күнлері етіп оламадық. Бүгін сізге насыл қаталарыны тұз етмек керек те, девлетімізні тікілейік. Шонлық қысмет олмады демек уақыт, не кедер етті белкі. أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. برنجدن من أتما قستيم كي بعُنكُكُن بعُنكُكُن كُرِش كُرِش كُنُ مني ميتشن شخصي مني ميتشن كُرِش كُنُ. çünkü o hadise o vaka bitmedi. yani Naman Çelebicihan işini біз әнді алдық, біз бұны девам әтеміз. Ве атта мен өзім іште мұна орнек кебі отырам сізің яныңызда іште. Номан Челбіжанында ады. Янында, да. Янында, е. Бұ бірінжіден, екінжіден біз инанамыз ки инсан Аллах елінда күтсе, өлсе, о асылында өлмей. О асылында аятта қала. Не үшін? Чүнкі Аллах Субхана Тааля Құран-ы Керімде айта «Вәлә тәкулу лима юқталу фи сәбилиллахи амуат, бәл әхья, вәлә кілла тәшғұрын». Ким Аллах yолында өлсе, онлара мевта айтманыз. Онлар асылында аятта яшайлар. Ама сіз іс әтмейсіз. Ве башқа аятте Раббіміз Субхана Тааля қайд әте ки, онлар атта риск ала. Демек ки, онлар аятта әм акики манада, әм меджази манада. Бұ екіншіден, үшіншіден иман. Ән өнемлі, әм мұйым үшін, бізім үшін бұ иман. Ве атта Номан Челебиджан өзі де сөйледі. Яны рус аққында. О деді ки, онлар бізім бұтын
yerlerimizi yakabilirler. Bütün malımızı elek yapabilirler. Ama bizim imanımızı kayıp etmeye, yok etmeye onların çaresi yok olmayacak. Bu iman işte. Önemli olan iman. Allah, yani insanda, Müslümanda iman olsa, Allah'ın bağı olsa, tek Allah'tan korsa, tek Allah'a ümit etse, o işte hiçbir şeyden korkmayacak ve inşallah galibini kazanacak. Ve biz bilemiz ki Allah Subhanahu Teala galibini öz kullarına adet sayı olarak bağışlamadı. Ve biz bilemiz ki Sirege baksak, İlk Müslümanlar nasıl savaşlarını kazandılar? Yani hatta bir Müslümanga karşılık 100 kişi Rabbimiz Subhanahu Teala kapasite olarak koyaydı. Yani plan olarak. Yani sizden burası Müslüman, burası ondan karşının 100 taneni öldürürler de böyle ayetler geçe. Ne için? Çünkü yani Allah Subhanahu Teala işte o galibini tek o beri. Kuvvet ve galibe tek ondandır. Biz tek sadece biz sebeptirimiz. Studiya. Sağ olun cevabınız için. Şimdi Lenur Ağa sizge sualımız var. Mana devletimiz olacağına umut etemiz, eminmiz demek gelecekte. Devletimiz olacak, kurulacak ama devletimizin ordusu da olmak gerek. Şimdi bu orduğa tizilmesi için hareketler yapılama ve asıl da devletçiligimiz hakkında aytsanız, devletçiligimiz nasıl olmak gerek, nasıl bir hususiyetleri, prinsipler boyunca nasıl kurulacak bu devlet? Kimin kolunda şimdi devletin kurulması? İşgal vaktinde. Dabır kere söyle ama da biraz çıkartıca söyle. Bir şey iştirmeyi, yakışı iştirmeyiz. Lenur Ağa, sizge sual berildi şimdi. Şu an sual şundan ibaret ki, elbette ki devletin kurulması için birinciden devletin arbisi olması lazımdır. Korçalayacak. Devletini korçalayacak insanlar olması lazımdır. Zaten de bu işler sizin tarafından ve gönüllü insanlar tarafından şimdi alıp barıla. Mana sizin düşüncenizge göre bugün de bugün Kırım Tatar devletinin tıklenilmesi ve kurulması kimin kolunda? Allah'ın kolu da birinciden. Ha biz de Allah yüreğimizge Allah'ın açıp da Allah'ın da yüreğimizge böyle bir kırgen olsa Allah'ın Allah'a barıp Allah'a inanıp özümüzün taburunu yapkan son özümüz tikleyeceğimiz özümüzün devletimizin. Da buna özün başım kim de anda söyleyen dedi. Başta dedi millet son devlet dedi. Doğru mu? Hı hı. Böyle söyleyen dedi. Ben razı değilim bu şeye. Niçin? Bir tane milletke devlet kurması böyle vermez ediler. Başta devlet kurma gerekmiş. Devlet nasıl kuracağımız? Biz özümüz 300 yıldan evvelisi hali de şu taburumuz yok. Hanımız Naman Çelebi Cihan da bunu yazaydı. Niçin? Bizim hanımız eskiden ne oldu bizim hanılarımızga? Padişahlarımızga ne oldu? İmanlı coyuldu. Ruslarla beraber başladılar. Ticaret etmeye. Ruslarla başladılar böyle bir konsul işlerini yapmaya. Şagin geriye yapkan işlerini korgendirsiniz. Tarihimizde de var. İştikendirsiniz. Evet. Neden bitirdi bu adam? Han olmasa bu padişah. Bu üçünde Naman Çelebi Cihan söyleyen idi. Kim olsa ol ama da bir gün gelecek. Kabırcılar seni de konmege. Onların Naman Çelebi Cihan o vaktiler yok idi. Ama da Karan var idi. Din var idi o vakti. Bu Allah böyle yapkan ki... Bizge kitap verildi ama da çokları kitap okuma bilmiyorlar. Yürekke bu kitap kırmıyor çokları. Para tapkan adamlarımız da şınçık da var. Bunda şınçık televizyonunuz yanınızda oturasınız şınçık kırımda. Türkiye'de de oturasınız. Çoklarınız ticaretli adamsınız. Çoklarınız zenginsiniz. Her şeyiniz var. Yüreklerinizge bakın. Bakınız çoklarınız. Devlet istiyorsunuz kurmağa sizler kırımda. Asıl olmasa Kırım Türklerisiniz diyorsunuz. Türkiye'de oturanlarınız. Ukrayna'da ticaret adamlarımız var. Anatolimizde o Ali Ozenbaş doğru söyledi. Ozan'ın korantalarında sohbetleşmeyesiniz, laf etmeyesiniz. Kırım'da bakayık. Kırım'da da bu. Şu şınçık. Ticaret yaparsınız Ruslarla beraber. Hepsilerinizi aitmayayım. Milyar hareketçileriniz çok. Ama da böyle adamlarga aitam şınçık. Ticaret yapkan adamlarga. Mustafa'ya doğru söyleyen idi. Türkiye'de varganda. Türk siyasetçilerge aitkan idi. Sizler de gene de
Тежелет яп мастисыныз. Пара қазан мастисыныз. Яқшы деді. Тамам. Чалышыныз. Амада біліңіз. Бір күн кележек. И сіз бұ тежелет үшін тапқан параларыңызын, озын балларыңызын вережесіңіз. Жанларыңыз вережесіңіз. Бұ Мұстафаға сөйледі. Бұнан еверісі Наман Черебешхан деді. И Гүлсім. Сен шер оқыған шерлерін на қадар вақтымыз да біз чүбелек янтық пішіреземіз. Бұ урусларға, башқаларға. Біздің табурымыз олмалыдыр. Иман ичімізді олмақ мечбурмыз олмаға. Ватан құрғанда Алла инанған адамлар япачақлар. Башқа кімсі япмаз. Башта девлет япачамыз. Холларымызды силяқ олмалыдыр. Кімсе біздің ватанымыздың бұл бір селяқсыз кемеділер, селяқнен кеділер. Оның үшін біз табур япайық. Мұстағамыз, Рифатағамыз, да, мұна Украина жұмқұр башқанда, бұл бір селяқсыз бір ши, бұл бір мирный шекелде бір япсыңлар. Тамам, япсыңлар. Ама да чәре олмаса да, біз азыр олмалыдыр мұна. Олмақ керекміз. Дүн, на қадар баларымыздың шыншық апсқа неге алдылар? Неге алдылар оларын? Бірданесінің келіп та апсене тыққан адамларын келділер дестек етмеге. Олар 5 күн, 10 күн верділер. Оның үшін тежаретлі адамлар отырған шыншық телевизорын баққаныңызда. Девлет, бақыныз өзіңізге, пенжереге бақыныз өзіңіз бетлеріңізді қойып айтыңыз. Сізге девлет керекім, йоқым. А сіз айтсаңыз, сізге девлет керек ме? Сіз қырым түрклерден дегелсіңіз. Сіз қырым татарлардан дегелсіңіз. Тамам, оны айтайық дедім. Башта девлет, сон миллет. Девлет ақында айтыз, кершектен де девлет олмасы үшін бұл орды олмақ керек, қызмет етіжеклер олмақ керек, ве кершектен де білебір бергі системасы олмақ керектір. Бұл вазиетте шымды бұл бергі системасыны кіргізмек мүмкін мұ? Кершектен де девлетіміз тікленмесі үшін шымдыден башламақ керекті бұл пара топланмасы олсын, яда бір әрекетлер япмақ үшін. Насыл түшін есіңіз? Верге топланылмасын көресіңіз мұ? Мен біріншіде табурымыздың топлағанымызда қиын вақтларымыз еді, білес, Алла бұл епайды. Бір күн етімізді ек, отмекімізді ек, бір ши ек олған вақтларымызда, бұл еулі ке, кімдір да ювере бізге Алла, білес, кімдір келе, оздан оза бұл ебір тақминам келе, озы келе, озы бұл ебір түште көрді бір ши, просто бұл ебір инжаланы бекім, бұл ебір бір шилет олды дебе айта бұл еш Мұнда епсіміз мұнда олған балар да айтырлар. Ән қиын вақтларда, Алла бұл епа ке, кімдір алып келе мұнда. То қой кетелер, то бір ши кетелер. Біз бұл ебір мұнда ачсыз отырмайық. Қиын мұнда табурымызда, қиын. Оның үшін арби верге олмақ керек. Ну, башта халқ верге де олмақ керек. Милли әрекетке, мәжілістен башқа, не, башқа кімсеге керек ме ёқса бұл? Халқымыз не, отыражақ ёқса? Мен әпсіңіз қорқансыңыз, анда әпсіңіз отырасыңыз демеймшін шық. Амада қорқан адамлар да бар бізде. Чоқлары, мен иман олған адамларға айтқан едім, айтажам да бір кере. Хызбут тақрирларға айтажам, кімінде олғанын. Оларға дейлер, мұнда ұруслар дейлер, мұнда хызбут тақрир бізде бар. Йоқ бірден есі бізде. Йоқтыр. Мұнда бөле бір дин тараптан ислам, Алла әлейлер айтқан сөзлерден башқа бір ше керек ме? Секталар да мұнда керек ме? Әпсіміз мұнда бірміз әпсіміз. Оның үшін армия верге де олмалыдыр. И халқ верге де олмалыдыр. Мүфти Ефенді де чоқша сөйлейік бұл шелерде. Еншін дегенде бұл дин тарафы бұға бағылы. Оның үшін бұл айтажақ бұл шелер. Мен беселесім, біз қорқыша болерсің бұл шелерге. Жақ мұйым, ақиқатымде дин тарафтан верге берілмесі бұл санке дерсін мұна жәнте барып үштірак еткені кебі оламы, насыл оламына верге берілмесі? Бұл біріншіден біз білеміз ке зекат бар дейімізде, бұл асылында бір исламның бір рүкінідір. Зекатың эснафлары бар, 8 эснафы бар. Ондан бірісі Аллах yолында. Мен білесем, бұл эснафтан бірісі Бұ ақында, мұндан алақасы бар. Ама айырджа, о паралар етмесе, бөлі де верге чықартма мүмкін. Ве оның үшін үште бізде улема шурамыз бар. Мен білесем, бұ суалге жауапы